Сәлеметсіздер ме? Міне бүгін 8-ші бөлімге де келіп жеттік. Бөлім адамның сырт келбеті мен мінезіне арналған. Ал сабақтың тақырыбы қожаның портреті. Осыдан кейін де видеоларды көру үшін видеоға лайк басуды, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Бірінші тапсырманың астында мәтін берілген. Мәтінде қожаның портреті беріледі. Ол өзінің фамилиясының Қадыров екенін, бірақ Қадырлы деп жазып та жүргенін, кейін жұрттың бәрі Қадыров офпен аяқтап жатқаннан кейін мен де елден алабөтен бөлектенбейін деп қайтадан Қадыровқа қайтып келдім. Сол шығармалардағы дәстүр бойынша өзінің аты жөнін айтып таныстырып болғаннан кейін сырт бейнесін сипаттауға көшеді. Мұрнының қандай екенін, бетінің қандай екенін, құлағының астыңғы жағында қал бар екеніне тоқталып өтеді. Сонымен қатар әжесі бойы ұзын болады деп айтады екен, себебі оның әкесінің бойы сондай ұзын болды. Ал басқа адамдар орта бойлы боласың деп айтады дейді. Өзінің шашының қаттылығын айтады. Оның шашының қатты болған соншалықты, оның шашын алуға тек қана Әбу Бәкірдің ұстарасы ғана шыдайды екен. Соның ұстарасының ғана шамасы жетеді екен. Кеше барып шашымды тықырлап алып келдім деп айтады. Ал танауы қосауыз мылтықтың үлкендігіндей сондай үлкен, сондықтан да әже мені тәмпішнеме деп айтады дейді. Өте қызықты жазылған, толығырақ кітаптан оқып алыңыздар. Енді бірінші тапсырманың астында сөйлемдерді мәтін мазмұнына сәйкес ары қарай жалғастыру керек. Қожа әкесінің қандай адам екенін білмейді, өйткені әкесі мұның кішкентай кезінде майданға кетіп оралмаған. Кішкентай кезінде болғанда 2 жасында кеткен екен. Қожа аты жөнін айтып, содан соң сырт бейнесін сипаттауға көшті, себебі шығармаларда сондай дәстүр бар екеніне тоқталады. Қожа әжесінің тәмпішнеме деген сөзімен келіседі, себебі мұрны үлкен. 4-ші, әжесі қожаны ұзын бойлы болады деп ойлайды, себебі оның әкесінің бойы ұзын болған екен. Әбу Бәкір қожаның мінезін шашымен салыстырады, өйткені шашы қатты, икемге келмейді, тікірейіп тұрады екен. Бірінші тапсырманың әсінде ерекшеленіп берілген сөздерді синонимдермен ауыстырыңдар дейді. Қажетті сөздер төменгі жағында берілген. Менің олардан алабөтен жырылып шыққаным жарамас дедім. Алабөтен жырылып шыққаным дегені бөлектенгенім дегенді білдіреді. Яғни менің олардан бөлектенгенім жарамас дедім деп айтуға болады. Тақырбас жүргеннің осындай залалы да бар. Залал деген сөз зиян деген мағынаны білдіреді. Егер шашым болса, 140 шығуы сөзсіз еді. Сөзсіз еді дегеннің орнына анық еді деп айтсақ болады. Бұл жерде 140 шығуы мүмкін еді деп айтып жатқаны, ол бойының ұзындығын айтып жатыр. Енді бүгінгі грамматикалық тақырып көптік жалғау. Зат есімдерді өтіп жатырмыз қазір. Көптік жалғау дегеніміз өзі жалғанған сөзге көптік мағына беретін қосымша. Біздің тіліміздегі үндестік заңына сәйкес көптік жалғауларының лар, лер, дар, дер және тар, тер деген түрлері бар. Біз алғашқы 90-ларда айтқан болатынбыз. Егер сөздің соңғы буындағы дауысты дыбыс жуан болса, оған жалғанатын қосымшада да жуан дауысты болады деп. Мысалы, бала, бұл жерде ла дегендегі а дыбысы жуан болғандықтан, біз оған лар деген жуан буынды көптік жалғауын жалғайды екенбіз. Әке, лер, екінші буыны ке, жіңішке буынды, сондықтан біз оған лер деген жалғауды жалғайды екенбіз, көптік жалғауын. Ал енді көптік жалғауының, мына көптік жалғауындағы дауыссыз дыбыстардың л, д, т қайсысын жалғаймыз дейтін болсақ, бұл да үндестік заңына байланысты. Егер сөздің соңғы дыбысы қатаң болып келетін болса, біз оған қатаң дауыссыздан басталатын жалғау жалғаймыз деген сияқты біз дыбыс үндестігіне байланысты айтып өткен болатынбыз. Сол тақырыпты еске түсіреміз. Енді көптік жалғауы барлық сөзге бірдей жалғана бермейді. Мысалы,
Ол көптік ұғымды білдіретін тілімізде басқа сөздер бар ғой, мысалы барлық, көптеген, қанша, әр, бірнеше, сан түрлі, біраз деген сөздер. Осы сөздермен келген кезде немесе сандармен бірге келетін болса, сондай зат есімдерге жалғанбайды. Мысалы, 5 кітаптар деп айтпаймыз. Неге? Себебі 5 деген сан есімнің өзі кітаптың көп екенін білдіріп тұр. 5 кітап деп қана айтсақ, сол кітаптың көп екендігін білдіруге бізге жетіп жатыр. Барлық адамдар демейміз, барлық адам дейміз. Осы жерде көп шатасып жатады балалар. Яғни осы ережені есте мықтап сақтап алу керек. Барлық адам десек, біз адамның көп екенін көріп тұрмыз. Сондықтан оған дар деген жалғаудың қажеті жоқ. Көп оқушылар жоқ деп айтуға болмайды мысалы. Көп оқушы жоқ десек, түсінікті. Өйткені көп деген сөздің өзі көптік ұғымды білдіріп тұр. Оған лар деген жалғаудың ешқандай қажеті жоқ. Осы ережені мықтап еске сақтап алайық. Енді екінші тапсырмада берілген сөздерге көптік жалғауларын жалғаңдар. Бұл өте оңай тапсырма. Адамдар, балалар, кейіпкерлер, шығармалар, сыныптар, дәрігерлер, саусақтар, тістер, құлақтар, біздер, мектептер, оқушылар, кітаптар, суреттер, ұсталар. Үшінші тапсырмада көптік мәнді зат есімдерді жазыңдар дейді. Сонымен қатар жаңағы грамматикалық тақырыпқа қосымшайы сұйық заттарға, мысалы айран, сүт, қымыз, шұбат, қымыран, шырын, шәй деген сөздердің өзі көптік мәнді білдіріп тұр. Сондықтан шәйлар, шұбаттар, қымыздар немесе айрандар деп біз айтпаймыз. Ол сөздер өздері тұрған кезінде көптік мәнді білдіріп тұр. Сондықтан біз оларға ешқандай көптік жалғауын жалғамаймыз. Газ тектес заттар, мысалы озон, пропан, оттегі сияқты, оларға да біз ешқандай көптік жалғауын жалғамайды екенбіз. Бір-бірлеп санауға келмейтін заттар: ұн, шаң, шаш, құм, талқан, қант деген сияқты заттарды біз біртіндеп санай алмаймыз. Сондықтан оларға да көптік жалғауы жалғанбайды екен. Мөлшер шамасы, яғни көптігі сан арқылы анықталатын зат есімдер: 20 қой, 10 жылқы, 5 түйе, 30 үй, 20 оқушы деген сияқты. Жаңа біз алдында айтып өткендей, егер сөздің алдында сол сөзді анықтап тұратын сан есімдер келетін болса, біз онда ол сөзге ешқандай көптік жалғауын жалғамаймыз. Төртінші тапсырма: көптік жалғауы қате жалғанған сөйлемдерді табыңдар. Себебін түсіндіріңдер дейді. Алыстан көп жылқы көрінеді. Бұл жерде көптік ұғымды көп деген сөз арқылы беріп тұрмыз, сондықтан жылқыға ешқандай жалғау жалғамаймыз. Бұл сөйлем дұрыс. Біраз ойыншығымды ініме бердім. Біраз деген сөз көптік ұғымды білдіріп тұр, сондықтан ойыншық деген сөз дұрыс берілген. Ойыншығымды деп, е? Менің анамның шаштары өте ұзын. Шаш деген сөз өзі жеке тұрған кезде саналмайтын болғандықтан, оған ешқандай да көптік жалғау жалғанбайды. Менің анамның шашы өте ұзын деп айтамыз. Ол өзі жеке тұрып ақ көптік ұғымды білдіре береді. Айымның бірнеше қаламсаптары бар. Енді бұл жерде неге қате дейтін болсақ, бірнеше деген көптік ұғымды білдіретін сөз тұр. Одан кейінгі сөзге ешқандай көптік жалғауы жалғанбауы тиіс еді. Айымның бірнеше қаламсабы бар деген дұрыс болады. Адам бойында сан түрлі мінез болады. Мінез деген сөзге ешқандай жалғау жалғанып тұрған жоқ. Бұл сөйлем дұрыс, себебі сан түрлі деген көптік ұғымды білдіріп тұр. Мұздатқыштан 5 балмұздақтар алдым. Тағы да қате жалғанған көптік жалғауын көріп тұрмыз. Балмұздақтар деген сөзде неге? Себебі 5 деген сан бұл көптік ұғымды білдіреді. Мұздатқыштан 5 балмұздақ алдым болу керек. Әр адамдар
өз заттарына ұқыпты болу керек. Мына жерде қалып кетіпті. Адамдар деген сөз дұрыс емес, қате, себебі әр деген сөз келгеннен кейін біз оған адам деген сөзге ешқандай да көптік жалғауын жалғамауымыз керек. Мәні енді барлығы тыңдай ма, тыңдамай ма, ертең оны комментарийдан көреміз. Бүгін барлық оқушылар сабаққа белсенді қатысты дейді. Бұл жерде барлық деген сөз көптік ұғымды білдіріп тұр. Сондықтан лар деген жалғанбайды, оқушы деп қана айту керек. Бүгін барлық оқушы сабаққа белсенді қатысты десек дұрыс болады. Дархан кітапханадан қанша кітаптар алғанын ұмытып қалды. Қанша дегенде жаңа біз айттық, көптік ұғымды білдіреді деп, сондықтан қанша кітап алғанын ұмытып қалды деген дұрыс болады. 5-ші тапсырманың астында сөйлемдерді мазмұнына қарай сәйкестендіріңдер дейді. Тыңдалым тапсырмасы өте қызық мәтін берілген тыңдауға. Өте пессимист, өмірге сенімі жоғалған жандар жолдан төмен түсіріп жазады екен. Жазған кезде адамның жазуына қарап, оның мінезін анықтай алады деп айтады ғой. Сол рас екен. Екінші, өте ұқыпты, ұяң, ешкімге сырын аша бермейтін тұйық жандар әріптерді ұсақ әрі әдемі жазады екен. Жұртқа жақсылық жасауға бейім адамдар ірі әріптермен үлкен етіп жазады екен. Көңіл күйлері тұрақсыз, сәт сайын мың құбылып тұратын адамдар бар ғой. Олар сол жаққа қарай қисатып жазады екен. Мақсатқа жетуді ойлайтын кісілер оң жаққа қарай қисайтып жазады екен. Өте көңілді адамдар қыңыр қисық етіп жазатындар дейді. Өкпешіл, ренжігіш келетін жандар әріптерді бояп, бірнеше рет бастырып жазатын адамдар екен. Сіздікіне сәйкес келді ме? Қарап көріңіз. Маған сәйкес келеді екен. Менің әріптерім ұсақ, әрі әдемі жазам деп ойлаймын енді. Өте ұқыпты, ұяң, ешкімге сырын аша бермейтін тұйық жандар деген маған сәйкес келеді екен. Ары қарай енді 6-шы тапсырма 5-ші тапсырмамен өте байланысты. Қасыңызда отырған сыныптасыңыздың жазуына қарап, сол арқылы оның мінезіне сипаттама беріңдер. Мәтінде айтылған мәліметтер өз мінездеріңе сәйкес келе ме дейді. Бұл енді әркімге арналған жеке тапсырма болғандықтан мен бұған ештеңе жазбадым. Қарап өздеріңіз орындайсыздар. 7-ші тапсырмада оқиық қызық дейді. Дөңгелек жүзді адам айналасына жайлы, төңірегіндегілерге қолайлы жағдай жасай алатын жан. Ондай жандар әділ, еңбекқор болады. Маңдайы жалпақ, иегі сүйірленіп, үшбұрыштанып келген адамның есте сақтау қабілеті жақсы, бірақ мінезі құбылмалы. Ат жақты кісі жұртты бір іске бастауға икемді, зиялы, ұйымдастыру қабілеті мол болып келеді. Қырынан қарағанда томпақ бет болып көрінетін адамдар қалжыңқой, ақжарқын болып келеді дейді. Мәтіннен көптік жалғаулы сөздерді теріп жазыңдар дейді. Төңірегіндегілерге жандар және адамдар деген 3 сөзді таптым. Ары қарай өздеріңіз қарап көріңіздер. Мәтіннен көптік жалғанбайтын зат есімдерді теріп жазыңдар дейді. Мен бұған айнала деген сөзді тауып жаздым. Басқа сөз көзіме түспеді. Сіздер іздестіріп көріңіздер. Өйткені басқа зат есімдердің барлығына көптік жалғау болатын сияқты. Ары қарай 8-ші тапсырма. Тіркестерді өзіне мағыналас екінші бағандағы сөздермен сәйкестендіріңдер дейді. Айдай сұлу, өте әдемі, ақша бет, сұлу жүзді, әппақ, ат жақты, бет әлпеті сопақша келген адам, ашық жүзді, жайдары, жылы жүзді адам, екі иығына 2 кісі мінгендей деген өте тұлғалы, еңгезердей адамды айтады екенбіз. 9-шы тапсырмада өте қызық тапсырма, ребус берілген. Егер осы ребусты дұрыс шешсе, Досбол би айтқан қанатты сөзбен танысасыңдар дейді. Бірінші жаңғақ тұр суретте, екінші суретте сырға тұр.
одан кейін ене тұр, одан кейін құлын тұр. Өздеріңіз қарап көрсеңіздер болады. Жақсы мінез құт деген қанатты сөз шығады екен. Келесі видеоларды өткізіп алмау үшін видеоға лайк басуды, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар. Осымен сабақ аяқталды.